Елбасы көлеңкелі табысқа кенеліп жатқандарды сөз еткенде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығындағы былықтарды меңзесе керек. Қазір бұл салада қордаланған түйткіл көп, әсіресе тұрғындар тарапынан жиналатын ақшаның көбі қайда кетіп жатқаны белгісіз. Пәтер иелері кооперативтерінің қызметі жіті қадағаланбайды, ал коммуналдық тариф жыл сайын артып жатыр. Сондықтан Нұрсұлтан Назарбаев сала жауаптыларына бұл мәселені жедел шешуді тапсырды. Люди платят деньги, ЖСК там, кто там собирает эти деньги, и потом не знает никто, куда это расходуется. А тарифы растут, цены растут. Почему? Нет объективных причин. То есть мы не контролируем, не смотрим. Должно быть прозрачно, сколько собрано денег, куда они расходованы, и на какие цели, и какие получили результаты. Этот вопрос акимов, местных органов, всех уровней.